Армысыздар ағайын, ұлттарына эфирінде елден хабар және мен Ақмарал Төлеубек. Құрметті көрермен, айналаңызда болып жатқан қандай да бір маңызды, я қызықты оқиғаға куә болсаңыз, ұялы телефоныңызға түсіріп, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жолдаңыз. Өздеріңізден жаңалық күтеміз. Жамбыл облысының зиялы қауым өкілдері өңір жастармен кездесті. Тіл мен дін, руханият, ұлттық кодымызды сақтау сынды түрлі тақырыптар төңірегінде әңгіме қозғады. Халықаралық алаш сыйлығының иегері Несіпбек Дәутайұлы, медицина ғылымдарының докторы Сағынтық Ордабеков және Республикалық Егемен Қазақстан газетінің Жамбыл облысындағы меншікті тілшісі Хамит Исаман мен жамбылдық жастар кездесу өткізді. Керегінде келісін керек жоқ жақында. Бұл қашып тұрмайды. Бұл айналымға түсіп тұрған мәселе сияқты, сауда сияқты. Жүздесуде журналистика саласында көрген мен көңілге түйгені мол ағаларымыз ойларымен бөлісті. Тараз мемлекеттік педагогикалық университетінде өткен бұл кездесуде филология факультетін студенттері қазақи бейзаттылық, тіл мен дін, ұлттық кодымызды сақтау, қазіргі қазақ журналистикасына қатысты сұрақтарын қойып, пікір алмасты. Ерсұлтан Кәрімжанұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, арнайы елден хабар үшін. Алматы облысы Ақсу ауданы Суықсай ауылының мектебінде поэзияның құлагері атанған Ілияс Жансүгіровтің құрметіне кеш өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұлы ақынды ұлықтап, оның шығармаларын жас ұрпаққа кеңінен таныту мақсатында өткен шараға ауылда әр салада қызмет етіп жүрген мамандар мен оқушылар қатысты. Олар ақынның өлеңдерін мәнерлеп оқып, поэзияны түсінуге, шығармалардың сырына үңілуге тырысты. Дүниеден өтті қанша ұлылар, ұлылар да уақыт пенен құрбылар. Сыйқырымды зерттеп бітпес біз үшін, бірімсің бір құбылыстың сыры бар. Келер жылы жастарға үлкен сенім мен үміт артылып отырғаны белгілі. Өйткені елбасы биылғы жолдауында 2019 жыл жастар жылы деп жариялады. Осыған орай Тараз қаласында өңірлік жастар форумы өтті. Онда еліміздегі мемлекеттік жастар саясаты төңірегінде қордаланған проблемалар мен оларды шешу жолдары айтылды. Форумда бұдан басқа қандай мәселелер талқыланғаны жайлы толығырақ хабарымыздың тұрақты көрермені әзірлеген бейнематериалдан білейік. Тараз қаласында облыс әкімдігінің жастар саясаты мәселелері басқармасының ұйымдастыруымен бәсекеге қабілетті жастар, жарқын болашақ кепілі атты өңірлік жастар форумы өтті. Аталған шараға жергілікті атқарушы органдардың басшылары мен түрлі салада айтарлықтай жетістікке жеткен өңіріміздегі мемлекеттік жастар саясатының нәтижелі жүргізілуіне үлес қосып жүрген жастардан құралған 500-ге жуық делегаттар мен қонақтар қатысты. Қазақта мен жанбасам лапылдап, сен жанбасаң лапылдап, кім жанады лапылдап деген сөз бар. Бұл сөзді текке айтылмаған. Одан бүгінгі өткен форумнан алған тәжірибемізді және үйренген білімімізді ауданның жастарына үйретуге және осындай Қазақстанның дамуына көптеген үлес қосуына әрқашан қызмет етеміз. Форумның бірінші кезеңінде өңіріміздегі мемлекеттік жастар саясатының іске асыруына қатысты Қазақстан жастары білімнен инновацияға дейін жастар кәсіпкерлігі, экономикада стратегиялық ресурс, жастарды жұмыспен қамту, әлеуметтік экономикалық дамудың кілті, салауатты жастар, тәуелсіз ел тірегі атты тақырыпта секциялық жұмыстар жүргізілді. Бұл форумның тағы бір үлкен мақсаты бұл бүкіл Жамбыл облысының жастарын басын қосу, басын біріктіру болып табылады. Әрбір жас азамат өзінің ауданында осы жердегі жасалған айтылған дүниелерді, қалыптастыратын дүниелерді айтып, өз өңірлерінде де осы жұмыстарды бастайтыны анық болып табылады. Форумның екінші кезеңі «Жас ғалым 2018, жас кәсіпкер жыл таңдауы 2018» тақырыптарындағы көрме жұмыстарымен танысумен бастау алып, пленарлық отырыспен жалғасын тапты. Форум аясында мемлекеттік жастар саясатын іске асыруда үлес қосып жүрген бірқатар облыстың белсенді жастарына алғыс хаттар табыс етілді. Одан бөлек Жамбыл облысы жастар саясаты мәселелер басқармасының ұйымдастыруымен Жамбыл облысы жастарының үздік инновациялық, ғылыми және бизнес стартап жобаларына облыс әкімінің сыйақысын тағайындау жөніндегі байқаудың «Жас ғалым 2018, жас кәсіпкер жыл таңдауы 2018» облыстық байқауларының жеңімпаздары марапатталды. Облыс әкімдігі жастар саясаты мәселелері басқармасы ұйымдастырған бүгінгі форум өз деңгейінде өтті. Нұсыпжанов Ерсұлтан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, арнайы елден хабар үшін.
Шымкентте адалдық дүкен ашылды. Сатушысыз дүкен Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде жұмысын бастады. Сатып алушылар өздерінің адалдықтарын білдіріп, тауар құнын жәшікке қалдырып кетеді. Мұндай дүкендердің ашуы адамды жауапкершілікке әрі әділдікке баулайды. Сондай-ақ жастар арасында адалдық пен адамгершілік сияқты моральдық қасиеттерді қалыптастырып, сыбайлас жемқорлықтың алдын алады. Астанада қызылша дерті өршіп тұр. Бүгінгі таңда 14 баланың қызылшамен ауырғаны расталды. Сырқатқа шалдыққан барлық науқастың екпелері жоқтығы анықталған. Бір жасқа дейінгі балалар жоспарлы екпелерін әлі алмаған, ал бірден асқан балалар әртүрлі себептермен бас тартқан. Аурудың негізгі белгілерін айтсақ, бастапқы кезеңде науқастың дене қызуы көтеріліп, мұрнынан су ағады. Сонымен қатар көздеріндеп қатты жөтел дамуы мүмкін. Ұрттың ішін қызыл иекті ақ дақ басады. Кішкентай балаларда іштің өтуі мүмкін. Осындай белгілер байқалған жағдайда бірден дәрігердің көмегіне жүгіну қажет. Биыл Түркістан облысы көкөніс пен бақша дақылдарын жинаудың рекордтық көрсеткіштерге қол жеткізді. Өңірде өсірілген 500 мың тоннаға жуық өнім экспортқа шығарылды. Сонымен қоса облыс орталығында биыл алғаш рет Агрофест 2018 фестивалі ұйымдастырылып, ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі, заманауи техникалар мен аграрлық саладағы жетістіктерді айшықтайтын көрме ашылды. Мерекелік жиында облыс әкімі Жансейіт Түймебаев сала мамандарын кәсіби мерекелерімен құттықтап, аймақтың жетістіктеріне тоқталды. Мәселен, биыл Түркістан облысы ауыл шаруашылық саласы бойынша зор табыстарға жетіп, республика бойынша екінші орынға шыққан. Сонымен қатар көкөніс, бақша дақылдарынан да рекордтық көрсеткішке қол жеткізген. Тағы бір айта кетерлігі, Түркістан өңірінде өсірілген 500 мың тоннаға жуық өнімдер Ресей мен Беларусь, Латвия, Германия мемлекеттеріне, ал оның ішінде 1 миллион тоннасы еліміздің солтүстік облыстарына жіберілген. Бұған жергілікті диқандар мен шаруалардың сіңірген еңбегі зор. Сондықтан фестиваль аясында осы салада белсенділік танытып, үздік көрсеткішке қол жеткізген шаруалар түрлі марапаттарға ие болды. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы жұмыстары мен диқан еңбегін насихаттауда да бірқатар бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері марапатталды. Олардың ішінде Оңтүстік телеарнасының редакторы Сембек Ералы да бар. Сондай-ақ шара барысында көрме ұйымдастырылып, онда ауыл шаруашылығы өнімдері, асыл тұқымды төрт түлік малдың түрлері мен озық техникалар ұсынылды. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтіп, онда 182 тонна табиғи таза өнімдер нарықтағы бағадан 15-20% арзан бағада саудаланды. Сіздермен бірге болған мен Мұхтар Атабек, арнайы Елден хабар үшін Түркістан облысы Түркістан қаласынан. Ғасырлар бойы халқымыздың серігіне айналған, өзінің жүйріктігімен, қырағылығымен бабаларымызды тәнтеткен Құмай тазы бүгінде жоғалудың сәлі қалдында тұр. Тазының отаны саналатын Қазақстанның өзінде бұл тұқымдастың саны 500-ден астам екен. Мамандар аңшы жануар алдағы уақытта қызыл кітапқа ену мүмкін деген пікірде. Ақтөбе облысының Қайыңды ауылында осы Құмай тұқымын таза түрінде сақтап, оны баптап саятшылық құрып жүрген азаматтар бар. Қазақтың тарихына біткен бұл құмайды өзгенің жеріне жіберіп, елпеңдетіп қоймаймыз дейді тазы баптаушылар. Ассалаумағалейкум, ардақты әлеумет. Киелі қазақ алтылашты тербелеткен алаш жұртының ұрпағы бүгінде құмай тазының тарихын зерттеп әлек. Қазақтан басқаға танымал емес құмайдың тарихы бүгінде сардала төсінде жусан исан қылған киелі Жетісу мен Орал өлкесін мекен еткен ұлы қазаққа ғана тән екені сөзсіз. Құмай тазының шығу тегі сарыарқа төсінде қазақтың жерін тырнағымен тіреген бұл мақұлық адам жанының серігіне айналған. Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданы Қайыңды ауылында белес көтеріп келе жатқан тұқымын көбейткен тазының ұрпағы басқа жерге кетуі тиіс емес. Өзгенің дорбас арқасына жауыр болмайтын, жауыр болатын білген өзге ұлт өкілдері Құмай тазының тарихын өзіне тартып әлек. Дегенмен қазақтың тарихына біткен бұл Құмай өзгенің жеріне бар елпен қағуға ешқандай да құқы жоқ. Қазақтың қағанына біткен Құмай тазы қазақтың соңына ғана келетіні сөзсіз. Қайыңдыда ғана табылатын бұндай тазылар өзге жерге кетпейді, кетсе де туған жердің топырағы тартып тұратыны сөзсіз. Басқаға берілмейтін бұл тазылар қазақ өлмейінше қазақтың қабырғасына біткен нағыз құнды бақыт екені сөзсіз. Жаңалық Ақаш, Мейрамбек Башенұлы, Арсен Бегелдинов, Тоқбөрін Әнуарбек, Қангелден Темірлан Кедебаев, мереке арнайы Құмай тазы үшін Қайыңды. Thank you.
Ардақты ағайын, бізбен бөлісер қызықты ақпараттарыңыз болса, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жіберіңіздер. Өздеріңізден жаңалық күтеміз.